Ассаламу алейкум, құрметті достар, менің атым Ертай Қуанышып. Бүгінгі видео сабақта біз HTML сабақтар сериясын жалғастырамыз. Енді бүгінгі сабақта біз мынадай дүниені қарастыратын боламыз. Осы кез келген осы веб-сайтты қарайтын болсақ, ішінде әртүрлі суреттер болады, видеолар болады, сонымен қатар тағы да басқа ақпараттар болады. Енді осының ішінде жалпы HTML-ды суретті қалай қоюға болады, және оны қоюдың қандай тәсілдері бар, және қандай тегтер қолданылады, ол үшін бұл сабақта біз осыны қарастыратын боламыз. Енді сурет қою үшін HTML-ды бірінші кезекте біз осындай құжат қосып аламыз, осындай құжатты. Енді бұны қалай жасау керектігін білесіз деген ойдамын. Алдыңғы сабақтарда мен оны талай рет көрсеттім. Енді арнайы тег өтейік. Жалпы HTML-ды сурет қою үшін EMG деп аталатын арнайы тег қолданылады. EMG. Енді бұл жерде қосымша атрибуттары бар. Яғни қосымша атрибуттар деп отырғанымыз осы суретке сілтеме көрсетіледі. Енді осылай аяқтаймыз міне. Енді бұл жерде source дейік, осы source атрибутына суреттің мекен жайы көрсетіледі. Яғни сурет қай жерде орналасқан, оны қоюдың жалпы бұл жерге сурет қоюдың екі тәсілі бар. Бірінші тәсілін көрсетейін. Енді бірінші тәсіл арқылы сурет қою үшін сізде осы HTML құжат орналасқан жерде сурет болу керек. Қазір мен ашатын болсам, мысалға мына жерде HTML құжаттың өзі тұр. Енді бұл жерге мен ыңғайлы болу үшін каталог қосам, мысалға images. Енді images деген суреттер деген сөз ғой. Жалпы ағылшынша жазуды ұсынамын, себебі қазір веб ол стандарт, ол ағылшын тілінде. Енді мен суреттің атын ыңғайлы болу үшін кез келген суретті қоямын. Осының ішіне суреттің атын жазу ыңғайлы болу үшін мен мынаны бір деп қоямын. Мына жерге бір деп жазамыз. Енді бір деп жазғанда қалаған суреттеріңізді қойсаңыздар болады, тек аты жазу ыңғайлы болса болды. Енді мен не істеймін? Бұл жерде мына жерде бүкіл ақпараттар көрініп тұр. Енді мен мына жерде bracket редакторын қолданып отырмын. Сіздерге де осыны қолдануды ұсынамын. Мен мына жерде жаңа images деп қостым. Ол мына жерде міне шығып тұр. Және мына жерде мен қойған сурет. Енді HTML құжатты ашамыз. Мына жерге жазамын. Images. Яғни images деген папканың ішіндегі бір деген сурет деп мынаған көрсетемін. Енді мен осыны браузер арқылы ашып көремін нәтижесін. Міне көріп тұрғанымыздай, осындай біз қандай суретті көрсеттік, дәл сол сурет мына жерде қойылды. Енді бұл суреттің көлемдерін өзгертуге болады. Оған арналған қосымша атрибуттар бар. Ол биз және хиз деп аталады. Биз деген отырғанымыз мысалға көлденеңнен ұзындығы, хиз деп отырғанымыз тігінен. Мысалға 500-ге 300 деп алайық. Және осылай сақтаймыз. Қарайтын болсақ, міне көлем дәл осындай өзгерді. Егер мен қазір мысалға мынаны 1000 деп өзгертетін болсам, онда міне дәл осындай 1000-ға өзгерді. Яғни былайынша 1000, қазір көрсетейін, міне былайынша 1000, және былайынша қалай жазсақ солай көрсетеді. Яғни біздің жағдайымызда 300 деп жаздық, 300 қылып көрсетіп тұр. Енді бұл суретті қоюдың бірінші тәсілі. Енді екінші тәсілі бар, ол мекенжай арқылы көрсету. Енді бұны қалай істейміз? Ол үшін біз интернетке кіреміз. Мысалға мен қазір интернетке кіремін, браузер арқылы кез келген бір осы Google-ге жазамыз, кез келген суретті. Мысалға жазайық авто. Авто деп жазайын. Енді маңызды емес, жалпы кез келген сөзді жазуға болады. Главный бізге картинка керек. Картинкаға басам. Әдемі көліктер шығарды өте, мысалға мына жерде маған мысалға енді таңдап әуіреу білмек, қысылды алайық. Мына жерде мысалға осы сурет жүктелгенше күте тұрамыз, және осы жерден copyright URL картинки деген таңдаймыз. Енді бұл функция кез келген браузерде бар. Opera, мысалға Chrome, Firefox, немесе Safari деген сияқты. Осыны мекенжайын көшіріп аламыз. Және мына жерге қоямыз. Окей. Яғни бұл жерде толық мекенжай көрсетіледі. Және көріп тұрғанымыздай, міне ол сурет жүктелді. Енді бұл жерде ескеретін жайт бар. Бұл жерде ескеретін жайт бар. Бірінші жағдайда, яғни біз осы
бізде сурет осы сайт орналасқан каталогтың ішінде болатын болса, онда бізге интернеттің қажеті жоқ. Яғни интернеттің көмегінсіз ол жүктеле береді. Ал егер біз жаңағы Google-ден мекен-жай көшіріп алып қоятын болсақ, ол міндетті түрде интернет қосулы тұру керек. Егер біз қазір интернетті ажыратып тастайтын болсақ, онда ештеңе жүктелмейді. Сондықтан міндетті түрде интернетті қосып қоюымыз керек. Егер интернет ажыратулы болатын болса, онда бұл сурет жүктелмей қалады деген сөз. Яғни веб-страницада көрінбей тұрады. Енді көрінбей тұрғанда, егер сізде мысалға мынадай шығып тұратын болса, мысалға images деп жазайын, бір. Егер белгі бірдеңені қате жазатын болсаңыз, онда қандай да бір ошибка шығады, яғни қате. Ол қате міне мынадай тұрады, яғни кішкентай осындай иконка тұрады және ештеңе көрінбейді. Сондықтан осыны мұқият болыңыз. Бұл жерде суреттің атымен қатар расширениесі, орысша айтатын болсақ, расширениесі, мысалға суреттің расширениесі JPEG болатын болса, немесе PNG, немесе GIF, GIF болатын болса, соны міндетті түрде жазу керек мына жерге. Енді осымен сабақты аяқтаймыз. Келесі HTML туралы сабақтарда кездескенше.